Şarvaşılıkta kajetti texnika satıp alsanız 30% karşısını memleket subsidiyalaydı. Uyğur Audanında Altın Küz degen atpen aul şarvaşılık texnikalarının körmesi öttü. Egi şarağa 7 birde jetkizuşi kompaniya ökülderi katısıp 40-ka jok traktorlarını sundı. Taqırıpta tilşimiz tolıqtırat. Жеремген диқанның жаны топырақ, өзегі су, тірегі техника. Уйғыр ауданы тұрғындарының 70%-дан астамы ауыл шаруашылығымен айналысып күн көреді. Өңірде 3600 шаруа қожалық, 30 000 гектарға жуық егіс алқабы бар. Ал Шонжыдағы бұл ауыл шаруашылық техникалар көрмесі дәл уағында ұйымдастырылып отыр дейді шаруалар. Өйткені науқан кезінде техника тапшылығы туындап, диқандар қиналады. Бүгінгі ауыл шаруашылығы техникалары көрмесіне елдегі ірі-ірі 7 компания өкілдері шақыртылған. Олар келіп, өз мүмкіндіктері мен техникаларын жергілікті қожалықтарға ұсынып отыр. Ауыл шаруашылығы мамандарының айтуынша, Ұйғыр ауданында 80%-ға дейін техника ескірген. Ал бүгінгі сатып алынатын тракторлардың 30%-ын үкімет субсидиялайды. Қалған сомманы шаруалар 7 жылға дейін бөліп төлеуге мүмкіндіктері бар. Дәулеткелді Сәбибеков Қырғызсай ауылының тұрғыны, 50 гектарға жуық жер телімі бар, оған жүгерегеді. Ал өзіне тиесілі техникасы болмағандықтан науқан кезінде қиналып қаламыз деп қынжылады. Сондықтан нартәуекел деп алдыға өзі келген құны 14 миллион теңгелік тракторды сатып алуға бел буып отыр. Техника жетіспейді. Көп біздің ауылда өзі техника аз да жетіспейді. Жаңадан құрылып отырмыз. Жермен айналсамыз. Mal şarvaşlık koyun, davul şarvaşlık koyun. Soğan en bizden burunku teknikalar eskirgen bilesler. Soğan en müna traktör en kolayla, jancaktıl ekin. Endi baskalar kırağında, janağı, bizge janağı, jer eguge, şarvaşlık jasauğa janağı kolayla ekin. Sol üşün osu traktörge dokument ötküzüp atırmız, osun alayıkpa dep, buyurtsa. Қарадала төсінде өткен ауқымды ауыл шаруашылық техникалар көрмесіне көрші Кеген мен Нарынқолдан да шаруалар келіп, қажеттісін қарап жүр. Ал сала мамандарының айтуынша, диқандарға үкімет үлкен қолдау көрсетіп отыр. Егер техника алам деген ниет білдірсе, жеңілдікпен бір күнде құжатын толық рәсімдеп үлгіруге мүмкіндіктері бар. Жалпы аудан көлемінде 457 жылжымал техника тракторы бар техникалар тіркелген, одан бөлек 780-ге жоқ аспал техника тіркелген. Бірақ солардың бүгінгі деңгейі 80%-ға шейін толық ескірген. Енді жұмыс барысында шаруа қожалықтарымен кездесеміз, жиналыстар өтеді. Сол жерде көтерілетін мәселе осы техникаларға деген қол жетімділіктің төңірегінде айтылады. Әрине, бұл төңіректе мемлекет тарапынан үлкен бағдарламалар жүріп жатыр қазіргі күнде. Енді соны сөзбен жеткізгеннен гөрі көзбен өз қолдарымен ұстап көргенге жетпейді. Сондықтан да осы бүгінгі шараны ұйымдастырып отырмыз. Бүгінгі шараның негізгі маңызы сол шаруа қожалықтарды осы техникамен қамтылу бойынша бағдарламамен танысу, енді мына техникаларды көрсету болып табылады. Енді бүгіннің өзінде қазір осы келген техниканың өзінен бір 6-7-іне сұраныс болып, бүгін алып қаламыз деген ойдамыз. Айта кетсек, аудан әкімдігіндегілер Қарадала диқандарын техникамен толық қамту мақсатында бұл көрмені жыл сайын дәстүрге айналдырамыз деп отыр. Құрманжан Қасымжанұлы, Бекжан Кенжебай, Жетісу арнасы.